Соншама еңбекке тау бұршақ астында. Бұршақ ұрып отыр, бұршақ. Жаңағы дауылдардан аман-есен қияларымыз қалды. 5 минуттай бұршақ жауды. Сындыратындарын сындырды, бірең-сараң сынғандар бар, бірақ көп емес, Аллаға шүкір. Жапырақтарын тесіп тастады, бірақ істей алмайды енді бұл. Ең бастысы аман қалды. Осылай тесіп жапырағын жеп кеткендер бар барлық жерінде. Ең бастысы желге сынбай әйтеуір бұршаққа тұрып кетпей аман-есен қалды. Сонысына қуанып отырмыз. Енді қазір антистресс шашып шықтым. Кішкене жаңағыдайғы соққылардан есін жейсін деп. Мен әрдайым айтып келемін, мынау азғантай жерге егетін жігіттерге мүмкін болса жылыжайға еккен дұрыс. Себебі жаңағындай қатты дауылдарда, қатты бұршақтарда, қатты желдерде осындай жылыжайдың ішінде болса аман-есен қалады. Себебі бұның іші ықтасын, сосын мынау өзіне керекті микроклиматты қалыптастырып ұстауға болады. Былайша айтқанда, еткен еңбегің зая кетпейтін болады. Ал енді ашық алқапта көрдіңіздер, жаңағыдай видеоның алдында бұршақ ұрып кете салады, жел қатты тұрып сындырып кете салады. Сонша еңбегің зая кететін болады. Сондықтан мүмкін болса осындай азғантай сотта жер болса да жылыжаймен жұмыс жасаған жақсы. Себебі бұның ішінде жақсы өседі, және молырақ өнім береді ашық алқаптан қарағанда, және еңбегің зая кетпейді. Ерте шығарып, және ерте көктемде шығаруға болады, қыстай өсіруге болады, қара күзде де өсіруге болады. Ашық алқапта бұндай мүмкіндіктер бола бермейді. Сондықтан мүмкін болса жылыжайға жұмыс жасаған жақсы.